Таза Қазақстан акциясының киелі мекен апталығы қорытындыланды. Демалыс күндері Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері қоғамдық келісім мекемесі демалыс күндері Бәйдібек би алаңы мен Дендра бағының маңын күл қоқыстан тазартып абаттандыру жұмыстарын жүргізді. Дендрари бағын өсірудегі негізгі мақсат ағаш өсімдіктерін жерсіндіру, елді мекендерді көгалдандыру, қорғаушы екпе орман алқаптары мен орман шаруашылығы үшін төзімді әрі әсем түрлерді сұрыптау тарату. Қазір Шымкенттегі дендрологиялық саябақ осы міндеттерді орындап, көп жылдық ағаштар қала тұрғындары саялайтын демалатын орынға айналған. Бүгінде осы аптада киелі мекен аптасы аясында Қазақстан халқы ассамблеясы кеше ассамблея жастары қанаты шықса, бүгін этномәдени бірлестіктер мен қоғамдық келісім мекемесінің қызметкерлері тазалау жұмыстарына атсалысуда. Тазалық жұмыстары барысында ескерткіш аумағы абаттандырылып, жуылып тазаланды. Жалпы аталған акция аясында ассамблея мүшелері де белсене атсалысып, бекітілген жоспар бойынша жұмыстар атқарып келеді. Айта кетейік, Таза Қазақстан экологиялық акциясы әлі де жалғаса береді. Бұл апта жасыл аймақ ұранымен тиісті жұмыстар басталды. Лаура Сарман, Рулан Рүстемов, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.